Президент сайлауында өңір басшысы Нұрлан Ноғаев та өз таңдауын жасады. Облыс әкімі Ақтау қаласындағы 14-ші шағын ауданда орналасқан 31-ші сайлау учаскесінде дауыс берді. Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауында дауыс беру жалғасуда. Ақтаудағы 14-ші шағын аудандағы 31-ші сайлау учаскесінде мерекелік көңіл күй, өнерлі жастар дауыс берушілерге концерт қойды, сондай-ақ ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі де ұйымдастырылды. Дәл осы жер облыс әкімі Нұрлан Ноғаевтың да сайлау учаскесі. Өңір басшысы учаскеге тіркелген 1643 дауыс берушінің бір ретінде өз таңдауын жасады. Ал бүгінгі сайлау бойынша бұл президенттің сайлауы. Алдағы 7 жылда біздің мемлекет басшысы кім болады және оған қандай үміт артамыз, қандай ниеттеріміз бар. Сол жөнінде маңыздылығы ерекше. Өздеріңіз көріп отырсыздар, келген азаматтардың барлығы өз үкілі үмітін арқалап келді. Елдің болашағы үшін өзінің отбасының, өзінің балаларына деген үміті, елдің тыныштығын болсын деген ниетпен келіп дауыстарын беріп жатыр. Сайлау учаскесінде дауыс беру басталғалы процесті 3 байқаушы қадағалап отыр. Олар осы уақытқа дейін ешқандай заң бұзушылықтар байқамаған және халықтың белсенділігі жоғары екенін атап өтті. Проходит гладко комиссия избирателей. Учаскеге жеті болмай келдік. Сол уақыттан бері тұрғындардың белсенділігі жоғары. Мен осы сайлауда байқаушы болуды өзім қаладым. Өйткені маған елдегі саяси оқиғаның өту барысын қадағалау маңызды болды. Міне таңнан бері қадағалап отырмын. Ешқандай қателік байқамадым. 31-ші сайлау учаскесіндегі 1643 дауыс берушінің алтауы мүмкіндігі шектеулі азамат. Олардың дауыс беру үшін жүрмелі жәшіктерді сайлау комиссиясының мүшелері сағат 12-ден кейін үйлеріне апарады. Ақсындар табылды. Надыржан Спандияр, Дидар.